10 сынып физика пәні, номері 9 сабақ. Тақырыбы электромагниттік индукция заңы, Ленц ережесі. Мақсаты: Ленц ережесін білуі және есеп шығаруда қолдануы керек. Жетістік критерийлері: Ленц ережесін есеп шығару алгоритмінде қолданады. Ленц ережесі, яғни Эмили Ленц ашқан болатын, яғни гальванометрмен тұйықталған шарғы мен тұрақты магниттің өзара әрекеттесу қарастырылып отырған жағдайларда Ленц ережесіне сәйкес жүреді. Естеріңізде болса, 1831 жылы Майкл Фарадей дәл осы құралдармен электромагниттік индукция құбылысын ашқан болатын. Енді сіздерге сұрақ туындауы мүмкін, яғни Майкл Фарадейдің электромагниттік индукциясы мен Ленц ережесі арасында қандай байланыс бар? Назар аударайық, қандай байланыс бар екенін оқиық. Яғни контурдағы индукциялық тоқ, оның магнит өрісі, осы тоқты тудырған магнит ағынның өзгерісіне кедергі жасайтындай болып бағытталады. Естеріңізде болса, индукциялық электр қозғаушы күшінің формуласын назарларыңызға естеріңізге түсіріңіздер. Яғни индукциялық электр қозғаушының күші тен минус дельта F бөлінген дельта T. Дәл сол жердегі минус таңбасы осы контурдағы индукциялық тоқтың және оның магнит ағынының, тудыратын магнит ағынының өзгерісіне кедергі жасайтындай болып бағытталатынын көрсетеді. Яғни бағыты бір-біріне қандай қарама қарсы. Индукциялық тоқтың бағытын анықтау үшін Ленц ережесін қолданғанда мынадай алгоритмді ұстану керек. Бірінші, тұйықталған өткізгіш контурдың сыртқы өрісі үшін магнит индукциясының бағытын анықтау керек. Яғни сыртқы өрістің магнит индукциясының бағытын. Контурды тесіп өтетін магнит индукциясы ағынның артатынын немесе кемитінін анықтау керек. Үшінші, Ленц ережесіне сәйкес индукциялық тоқ тудырған өрістің магнит индукциясының сызықтарын анықтау керек. Бірінші жағдай, егер магнит ағыны нөлден көп болса, яғни артса, онда индукциялық өрістің сызықтары сыртқы өрістің магнит индукция сызықтарына қарама қарсы бағытталады. Екінші, егер магнит ағыны азайса, яғни нөлден кіші болса, онда индукциялық тоқтың және магнит индукциясының сызықтары бағыттас болуы керек. Яғни енді осыған назар аудара отырсаңыздар, яғни екінші пункт, екінші бөлікте контурды тесіп өтетін магнит индукциясы ағынының артатынын немесе кемитінін, яғни сыртқы өрістің магнит индукциясының бағыты мен индукциялық тоқтың магнит индукциясы тоқтың магнит индукциясының бағытын салыстыра отырып анықтайсыздар. Егер бағыттас болса, онда магнит ағыны аз. Егер көп болса, онда магнит индукцияларының бағыттары бір-біріне қандай қарама қарсы. Және ең соңғы пункт, индукциялық тоқ тудырған магнит индукциясының векторының бағыты бойынша бұрғы ережесін пайдалана отырып, индукциялық тоқтың бағытын анықтау керек. Магнит индукциясының бағыты тоқ күшінен жалпы қалай бағытталады? Бұл ережеде де индукциялық тоқ пен индукциялық тоқтың тудыратын магнит индукциясы оларды бұрғы ережесі анықтық қолдану арқылы анықтаймыз. Яғни егер бізде бас бармақ бұрғы ережесі бойынша ол тоқтың бағытын білдіретін болса, ал төрт саусағымыз ол магнит индукциясының несін бағытын көрсетеді. Естеріңізде болса. Келесі естеріңізге түсіретін нәрсе, егер бұрғының ілгерілемелі қозғалысы мен өткізгіштегі тоқ бағытын сәйкестендірсек, онда тұтқаның айналмалы қозғалысы магнит өрісіндегі күш сызықтарының бағытын көрсететін болады. Келесі, егер өткізгіш контурды 10 алақанымызға, 4 саусағымыз ондағы тоқ бағытын көрсететінде етіп алсақ, онда бас бармағымыз контур ішіндегі магнит өрісінің күш сызықтарының бағытын білдіретін болады. Магнит өрісінің күш сызықтары дегеніміз не? Яғни магнит индукциясының бағыты.
Енді осы алгоритмді есеп шығаруда қалай қолданамыз? Егер бізге келесі есеп берілсе және сызбасы берілсе, онда есептің бірінші шартын оқу алымыз керек. Тұйықталған тік бұрышты контур, міне тік бұрышты контур, тоғы бар түзу өткізгіш жазықтығында жатыр. Өткізгіштегі тоқ күші артады. Контурдағы индукциялық тоқтың бағытын және ампер күшін анықтаңдар. Шартты түрде бізге сызбасы берілген. Енді осы есепті шешу үшін бізге қажетті алгоритмдер, яғни Ленц ережесін істейміз, қолдана отырып шығарамыз. Бірінші, біз сыртқы өрістегі магнит индукциясын бағытын анықтап алуымыз керек. Яғни алдыңғы алгоритмге сәйкес магнит индукциясын бағыты, яғни шартты білгісі B вектор, B вектор болып беріліп тұр. Енді осы таңбаны біз сызбадан қарайық. Міне, яғни B вектор. Оның қасында X деген белгі тұр. Бұл X деген белгі сонымен қатар мына жерде де бар. Және мына жерде, және мына тұр. Енді естеріңізге түсірейік. Яғни магнит индукциясын біз қалай белгілейміз? Егер біз магнит индукциясын атылған жебе түрінде алатын болсақ, онда X дегеніміз ол менің жебенің қанатшалары. Демек ол бізден қалайға бағытталады, ары қарай бағытталады. Ал жебенің ұшы, яғни басы, ол нүкте әрпімен, нүкте белгісімен белгіленеді. Яғни ол бізге қарай бағытталатын істейді, көрсетеді. Демек сыртқы өрістің магнит индукциясы бізден ары қарай қалай бағытталып тұр? Ары қарай бағытталып тұр. Екінші сұрақ. Раманы тесіп өтетін магнит индукциясы ағынның кемитінін немесе артатынын анықтаймыз. Біз оны қалай анықтаймыз? Яғни бізге магнит индукция сыртқы өріс пен индукциялық өріс тоқ тудырған магнит индукцияларының бағыттары қандай болу керек? Қарама-қарсы не бір бағыттас болу керек? Үшінші сұрақ. Яғни Ленц ережесіне сәйкес индукциялық тоқ тудырған өрістің магнит индукция сызықтарының бағытын анықтаймыз. Бізде тағы BI деген әріп бар, яғни ол индукциялық тоқ тудырған магнит индукциясы. Оның қасында нүкте белгісі тұр. Демек ол бізге қарай бағытталған. Алдыңғы бірінші бұл кезеңге сәйкес сыртқы өрістің магнит индукциясы бізден ары қарай бағытталса, индукциялық тоқтың магнит индукциясы бізге қарай бағытталып тұр. Демек екеуінің бағыты қандай? Қарама қарсы. Сәйкесінше екінші сұрақтың жауабы осы жерде табылады. Раманы тесіп өтетін магнит индукциясы ағынның кемитінін немесе артатынын анықтаймыз. Егер бағыты қарама қарсы болса, онда магнит ағыны артады деген алгоритмде жазылған ереже бар. Демек магнит ағыны артады. Төртінші сұрақ. Бұрғы ережесін қолдана отырып, индукциялық тоқтың тудырған индукция векторының бағыты бойынша индукциялық тоқтың бағытын анықтаймыз. Яғни ол бізге бұрғы ережесін қолданамыз. Енді тапсырма. Енді қарайық. Тапсырмаға келмес бұрын есепті анықтап алайық. Демек бізде индукциялық тоқ сағат тіліне қалай бағытталып тұр? Қарама қарсы бағытталып тұр. Сыртқы өрістің магнит индукциясы бізден ары қарай бағытталады. Ал индукциялық тоқтың магнит индукциясы бізге қарай бағытталған. Демек раманың ішіндегі раман тесіп өтетін ағын магнит ағыны артқан дегенді білдіреді. Және рамаға төрт жақтан ампер күші қалай әсер етеді. Яғни есептің шығарылуын осылай дәлелдеп, осылай жеке-жеке талдап өтсеңіздер, өздеріңізге түсінікті және алдағы есептерді шығару кезінде машықтанасыздар. Яғни тез шығаруға машықтанасыздар. Тапсырмаға келейік. Алгоритмді қолдана отырып, суретте көрсетілген тұйықталған өткізгіш контурдағы индукциялық тоқтың бағытын анықтаңдар. Тұрақты магнит контурға жақындап бара жатыр. Яғни біз оны мына белгі арқылы табамыз, білеміз. Яғни жылдамдық
қозғалыс бағыты төмен қарай бағытталды. Тұйық контур мынау сақина тәріздес тұйық контур, тұрақты магнит. Осы тұйық контур арқылы өтетін индукциялық токтың бағытын анықтауымыз керек. Сіздерге тапсырма. Егер тапсырма. Электромагниттік индукция құбылысының маңызы тақырыбында слайд-шоу жасауларыңызға болады. Яғни электромагниттік индукцияны қайда қолданыламыз, не үшін қолданамыз, қалай қолданамыз деген сурет немесе презентациялық жазбалар арқылы слайд-шоу жасауларыңыз ұсынылады. Назарларыңызға рахмет.